Ұлттық киімнің заманауи қазақы брендін қалыптастыру осы мақсатта Қостанайда Этно Фэшн Уик сән көрсетілімі өтті. Оған еліміздің танымал дизайнерлері мен Қырғызстан елінің сәнгерлері қатысты. Қазақстанның 15 жетекші дизайнерлері мен Қырғызстаннан келген сәнгерлер Қостанайда бас қосты. Этно Фэшн Уик атты 2 күндік этникалық сән көрсетілімі ұйымдастырылды. Олар қазақ ұлттық киімінің элементтеріне ерекше назар аудара отырып, этникалық стилде топтамалар әзірлеген. В городе Костанай у нас проходит второй международный показ этнической моды. Қостанай қаласында 2-ші халықаралық сән көрсетілімі өтті. Іс-шараға Қазақстанның түкпір-түкпірінен дизайнерлер шақырылды. Қатар қостанайлық сәнгерлерде қатысты. Олардың қатарында сән байқауының жеңімпаздары болды. Бүгінде қазақ мәдениеті әлемге кеңінен таралуда. Мұндай ірі жобалар жаңа есімдердің танылуына, әлеуеті жоғары салаларды дамытуға мүмкіндік беруге бағытталған. Дизайнерлер ғасырлар бұрын күнделікті өмірде киілген киімдерді ұсынды. Бұл заманауи үлгідегі қамзолдар, тастармен әшекейленген және кестеленген бас киімдер. Сәнге қызығатын сұлулар түркі халықтарының дәстүрлі киімдеріне детальдар қосу арқылы келбетіңізді қалай ажарландыруға болатын тамашалады. Енді Қостанай қаласына мен 2-ші рет келіп тұрмын. Осындай этно дизайндағы киімдер үлгісін әртүрлі дизайнерлер алғашқы көрсетілімде, мысалы, аса көп дизайнерлер болған жоқ. Ал осы жолы мен байқадым, региондардың да саны көбейіп жатыр, және Қырғызстаннан келген қонағымыз бар. Ол деген уже бұл іс-шараның халықаралық деңгейге шыққан деген деуге болады. Ол өте қуанышты, келешекте тағы да әртүрлі дизайнерлердің барлық региондарда осындай этностильдегі киімдерді насихаттайтын осындай іс-шаралар жүріп жатса деген тілек білдіремін. Өзіме көп топтама алып келдім, ал бірақ 11 модель шығады қазір. Бұндағы келген мақсатым қазақи ұлттық киімдерді насихаттау. Қазақтың қыздары ұлттық киіммен жүрсе, әдемі болып, күнделікті киімде де қазақи нақышта ою болса, әдемі болып жүрсе. Менің киім топтамам жаңағы сценаға неге кетін емес, күнделікті жұмысқа да, былай да киюге болатын топтама. Қазір осы кейінгі 2-3 жылда жақсы өтеді. Мектептерде қазақша ұлттық киімдер киеді, көшеде көрсек, тақия киген, шашбау таққан қыздар көп қой, жақсы өтеді. Көрсетілімге еліміздің әр аймағынан келген дизайнерлер қатысты. Сәнгерлер қазір ұлттық киімдерді қайта жаңғырту жүріп жатқанын айтады. Бұл көрсетілім алдағы уақытта сән иелерінің шығармашылығына жаңа леп беретіні анық. Fashion Week этностиль. Іс-шара ұйымдастырушыларына өз алғысымды білдіремін. Біз ұрпақтан ұрпаққа жеткен дәстүрлерімізді сақтауымыз қажет. Жоба өз жалғасын тауып, мемлекет тарапынан қолдау көрсетіледі деп сенемін. Киім авторлары халықаралық деңгей бойынша қазақстандық көрмелер әрқашан алдыңғы қатарда болатынын атап өтті. Ұйымдастырушылар өз кезегінде мұндай іс-шаралар сән болашағына әсер ететініне сенімді. Шақырылған қонақтар мен қатысушылар сән саласында пікір алмасып, тәжірибелермен бөлісті. Ирина Новицкая, Әлібек Сұлтанов, Қостанай телеарнасы.